Біздің арна тілшілері мемлекеттік қызметкерлер жайында айтуды жалғастырады. Бүгінгі кейіпкеріміз Ернұр Ықыласов. Ол Павлодар облыстық аумақтық инспекциясында 7 жыл жұмыс істейді. Тілшіміз жас маманның жұмыс тәртібі мен атқаратын міндеттерімен танысып қайтты. Ернұр Түсіпұлы Павлодар мемлекеттік университетінің агрономия факультетін бітіргеннен кейін 2015 жылы еңбек жолын Баянауыл аудандық аумақтық инспекциясының бас маманы қызметінен бастайды. Ал 2022 жылы өсімдіктер карантині және фитосанитарлық бақылау бекеттері мемлекеттік инспекциясының бөлім басшысы лауазымына тағайындалды. Әріптестері Ернұрды жоғары біліктілігімен кәсібилігін ерекше бағалайды. Ұжымда құрметке ие, мінез жағынан тіл табысқыш, өмірде қарапайым, моральдық жағынан ұстамды. Жұмыста біліктілік, мақсатқа талпынушылық, тәртіптілік байқатты. Қызметтік міндеттерін адал орындайды. Жоғары еңбек қабілеттілігімен ерекшеленеді. Алдында тұрған міндеттерді шешуге басшылық және оперативтік құрам күшін шебер бағыттайды. Ауыл шаруашылығы министрлігі, агроөнеркәсіп кешеніндегі мемлекеттік инспекция комитетінің және мемлекеттік қызмет істері агенттік департаментінің құрметті грамоталарымен марапатталған. Мәселен, өткен жылы Ернұр басқаратын бөлім тұқымдық картоптың вирусын жұқтыру фактісін анықтады. Картоптың 120 тоннасы жойылды. Бұл алдын алу жұмыстарының арқасына топырақтың инфекциясы мен вирустың таралуына жол берілмеді. Қазіргі таңда біз мемлекеттік қызмет көрсету барысында заңды тұлғаны карантинге жазған өнімін тексердік. Яғни осы заңды тұлға карантинге жазған өнімді сырт елге экспорттау үшін фитосанитарлық сертификат алуға өтінімге өтінім лақтырды. ЕГОФ арқылы онлайн түрде біз қазір тексеру жүргіздік. Тексеру жүргізу барысында осы елдің алушы елдің фитосанитарлық талаптарына сәйкестігін тексердік. Ернұр жұбайы Дариға екеуі екі бала тәрбиелеп отырған жас отбасы. Бос уақытын спортпен шұғылдануға, сондай-ақ жанұясымен демалуға арнайды. Бүгінгі күнде Ернұр екеуміз екі баланы өсіріп тәрбиеп келе жатырмыз. Ояда не көрсен, ұшқанда соны ілесін деген ұғымды ұстанып, екі баланы тәрбиелеп келеміз. Біз ойлаймыз, балада мейірімділік, патриоттық сезім болу үшін ол бәрі ата-ананың борышы. Ернұр жұмысын жақсы атқарады деп ойлаймын. Отбасына да, жұмысына да көңіл бөледі. Ернұр Түсіпұлы адамдарға пайдалы болу үшін мемлекеттік қызметті таңдады. Себебі еліне адал еңбек етіп, жұмысты абыройлы орындау оның басты ұстанымы. Менің жұмыстағы негізгі міндетім ол халыққа адал қызмет ету. Егер де әр мемлекеттік қызметкер адамдар бәрінен бұрын деген қағиданы ұстанатын болса, онда біз жаңа Қазақстан құратымызға сенімдімін. Әйгерім Тоқпанқызы, Евгений Мягченко, Аман Байымбет, Ертіс ақпарат.